Ару Астанамыз тура 2 аптадан кейін 17 жылдық туған күнін атап өтеді. Бір қарағанда аз демес, көп демес. Осы уақыт аралығында қаншама құрылыс нысаны бой көтеріп, мыңдаған астаналық дүниеге келді. Қала айналасы 10 жылдың ішінде салынып бітті. Барлық әкімшілік ғимараттар мен қалаға қажетті нысандар 2008 жылға дейін іске қосылып, шаһар дамудың даңғыл жолына түсті. Астана күні қарсаңында тілшіміз елорданың 2030 жылға дейінгі бас жоспарымен танысып қайтты. Орынбор көшесінің бойынан салынатын жаңа құрылыс нысандары, жаңа теміржол вокзалы мен әуежай терминалының жобасы, қала берді Экспо қалашығында бой көтеретін зәулім ғимараттар мен бақтар, балабақшалар мен мектептер, ботаникалық бақ, оның барлығы жақын болашақта Астана қаласында жүзеге асатын мега жобалар. Бүгін бізге қаланың бас сәулетшісі қала қалай құлпыратынын айтып берді. 17 жылдың ішінде Астана еліміздің әкімшілік, мәдени, іскер, оқу-ағартушылық тіпті медициналық орталығын айналды. Болашақта қала көркін айшықтайтын алып нысандар, ғаламат ғимараттар бой көтереді. Оның ішінде авто және теміржол вокзалдары да бар. Қазір бұл нысандардың құрылысы қызу жүріп жатыр. Екеуі де 2017 жылы пайдалануға беріледі. Жаңағы екі автовокзал құрылысы болады. Ол біреуі шығыс бағыты қабылдайтын, екіншісі бағыс бағытын қабылдайтын, 5000 жолаушыларды қабылдайтын тәулігіне екі автовокзал салынады. Темір жол вокзалы 35000 жолаушыларды тәулігіне қабылдайтын, оның орласқан жері мынау мың жылдық аллеясы бар қалада, қазақ елінен шығысқа қарай бағытын қалада тапқан сол жаңа вокзал орнына барып, жаңа вокзалдың алаңына қосылады. Яғни қазақ елі монументінен басталған жасыл желек теміржол вокзалына дейін жалғасады. Онда шағын саябақтар мен әкімшілік ғимараттар, тұрғын үйлер, қысқасы шағын аудан орналасады. Бас жоспарда болашақта елордада өзге қалалардағыдай бір ғана орталық емес, бірнеше орталық болады деп жоспарланған. Орынбор көшесінде адам танымастай етіп өзгерту көзделуде. Орынбор бойында заманауи сәулет стилі қолданылмақ, яғни шыны ғимараттар мен тұрғын үйлер салынады. На сегодняшний момент бүгінгі таңда Триумфалды арка маңында классикалық ғимараттар бой көтерді. Болашақта біз ғимараттардың қабатын біртіндеп өсіре отырып, заманауи нысандармен толықтырмақшымыз. Ол үшін соңғы үлгіде құрылыс технологиясын жоғары сапалы, энергия үнемдегіш шыны қолданылады деп ойластырдық. Жалпы бұл көшенің бойында көп пәтерлі тұрғын үйлер және бизнес орталықтар салынады. С высокими показателями энергоэффективности. Бұл бас жоспардағы кешенді өзгерістердің бір парасы ғана. Алдағы жылдары 174 гектар жерде Экспо қалашық тұрғызылса, 115000 ағаш отырғызылған ботаникалық бақ келесі жылдың аяғында пайдалануға берілмек. Дулат Абибуллаев, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.